Енді елімізде көлік транзиттік әлеуетін дамыту үшін 1300 шақырымнан астам темір жол салу жоспарлануда. Бұл туралы үкімет басшысы Әлихан Смайылов Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы қызметкерлерімен өткізген кеңесте айтты. Көлік министрінің сөзінше 10 айда жүк тасымалдау көлемі 246 миллион тоннаны құраған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 3,3%-ға артық. Ал жыл соңына дейін бұл көрсеткішті 300 миллион тоннаға жеткізу жоспарланып отыр. Тасымал көлемінің артуына байланысты Достық, Мойынты, Бақты, Аягөз, Дарбаза, Мақтарал желілеріне қосымша шойын жол төселеді. Сонымен бірге Алматы маңынан айналма жол салуда қарастырылған. Жиын барысында жол мәселесінен бөлек қолданыстағы темір жолдарды жөндеп, жаңа локомотивтер мен вагондарды сатып алу мен станция және вокзалдарды жаңғырту сынды тақырыптар да қозғалды. Сонымен бірге премьер-министр отандық тауар өндірушілер тарапынан келіп түскен барлық шағымдарды жедел қарап, кедергілерді жою туралы шаралар қажеттігіне тоқталды.